Қандағы холестеринді реттеп, артық май мен кальцийді тамырлардан шығарып тастайды. Сондықтан жүрегін күтетін әр адам рационына сарымсақты міндетті түрде қосуы керек. Сарымсақ қандағы қантты қалыпқа келтіреді, паразиттер мен зиянды микробтарды жояды, буын аурулар мен қабынуға қарсы әсер береді, ағзаны тазартып, энергияны арттырады. Тіпті спортшылар сарымсақтың арқасында төзімділіктің артқанын байқаған. Сарымсақты әркім өз қалауынша қолдана алады. Ең пайдалы тәсіл – сарымсақ суы. Ол үшін бір түйір сарымсақты езіп, бір стақан жылы суға қосыңыз. Бір шай қасық зәйтүн майын құйып, 10-15 минут тұндып ішіңіз. Мұндай сусын қан тамырларын тазартып, қысымды тұрақтандырады. Кейбіреулер сарымсақты балмен бірге ашытады. Бұл да жақсы әдіс. Ашытылған сарымсақта антиоксиданттар көп болады және ағзаға жеңіл сіңеді. Қазір дүкендерде сатылатын сарымсақтың көбі Қытайдан келеді. Олар